Исен мусыз эфирда яңалықлар шығарылышы студияда Лилия Гатина олға таба қойбір темалар турында. Йоршалыда жылту сезоны узған отнада башланды. Жылыны тұрақ юртларға қойшан берірлер. Йоршалы қуан узегінде күзгі донор акциясы узда милі регистрға нешік лагерге хам мұның үшін нәрсе керек. Йоршалыда автомобиль ертіші студентлар орасында автосессия 2022 конкурсының зоны этабы узда. Оларыны нешік сынадылар? Йоршалыда жылту сезоны узған отнада башланды. Уранда шепшін күзгі хауа тұрышыйдым. Вақыт-вақыт яңғырлар яуды. Бірінші ұшырақта жылыны балалар бақшалары, мектеплер, хамхоста ханалар қабыл итті. Хазір әбілер шуағы житті. Әмекелесі отнадан ол синоптиклар температурының түшеше гыны ескерті. Балалар бақшалары жылту сезонына нешік әзірленгеннер, хам жылыны тұрақ юртларға қойшын берірлер. Резеда Шаймарданова сюжетінде. Получается, зазоры, которые свободны, просто утепляются вот таким способом, скручивание жгутом, чтобы не дуло. 45-ші балалар бақшасында қышқы солқынларға қар вақыт олдан әзірленілер. Күз башында терезелеріні жылыта башлылар. Бина ескі терезе рамлары оғаштан, йорықларыны тұқыма білен ябалар. Үстен мақсус тосма ябыштыралар. Шуның арқасында терезеден жил үрмейді тәрбиеші. Түркімлерді жылылық болмағанда ота-аналар балаларына жылы киімлер кидіре. Холодно было, да, колготки обязательно. Мальчики теплые штаны. Ну, девочки, вот, ну, колготки, там платье с длинным рукавом. Ну, вот так где-то, вот так утеплялись. Балалар бақшаларына, мектеплерге, хам башқа социал объектларға жылыны 13 сентябрьда бере башладылар. Хазір түркімлерді оңайлы температура, дилет тәрбиешілер. Әлігі урамда яхшы хава тұрышы болғаш, ісі де бола. Наши младшие воспитатели утепляли окна. Настолько в группах сейчас жарко, даже дети раздетые ходят, довольные. Уже в июле мы получили паспорт готовности. И 13 сентября, после получения постановления исполнительного комитета, мы подали тепло в группы. Конечно, до подачи тепла в группах было прохладно, не совсем комфортно, так сказать, да? Но сейчас вот в детском саду очень тепло и уютно. Тұрақ юртларға келгенде 26 сентябрьда шалалар фатирларында батареялар жылы болырға тиеш. Әгер хава тұрышы өзгерсе, сұрықларыны өзгертірге хәм жылы жіберуіні итерек башқарырға мүмкін. Куб фатирлы 1500 юрт әзірлік паспорты олған инде. Резеда Шаймарданова, Сергей Вильданов, яңалықлар. Йоршалыда 4000-нен артық пациент ОРВИ белгілері білен медицина ердемін сұрап мұражағат еткен автошахар Роспотребнадзорынан ұзған отына бойынша статистика әне шундай. Ауру ұшырақлары 33.6%-ка артқан. Хужалық жетекшілері білен кенгешме вақытында сезонлы аурулар темысы да шитті қолмады. COVID-19 хам грип білен әхәлләрі неші ғырек тұрам. Толыра қолдағы сюжетті. Шалыда пандемия ширында 23 000 кишиге ковид диагнозы койганнар. Көрсеткишлер республика саннарынан урташа 5%-ка кимрек. Лекин ауырчылар саны артуын давам ите. Бу хакта баш санитар табиб хабар итте. По сравнению с прошлой неделей отмечается рост количества лабораторно подтвержденных случаев на 303 случая. Если на прошлой неделе было 875 случаев, то на этой неделе 1178 случаев. Шуңа күрә Роспотребнадзор хезмәткәрләре коллективларда вакцинация һәм ревакцинацияға айрым ихтибар бирә. Йоршалыда бер провизор госпиталь эшләүен дәвам итә. Бу йыгышлы аурулар хастаханәсе. Нәкъ менә шушы медицина учреждениесенә ОРВИ һәм COVID-19 билгеләре булган барлык пациентларны китерәләр. Яңа коронавирус инфекциясын профилактикалаудан тыш, халыкны гриппка каршы прививкалау эше дә дәвам итә. Вакцинация организована во всех поликлиниках города и в торговом центре «Омега». Также продолжается работа выездных мобильных бригад для вакцинации на предприятиях и организациях города. Вакцина в городе имеется. Йоршалыда халықның 60%-на гриптан прививка ясарға планлаштыралар. Бірінші ширатта ауру қорқынышы янаған кішілерге вакцина қойылашақ. Айзеляша Мухаммедова, Ильмира Ганетинова, Кирил Хабзей, яңалықлар. Донор болу хам кімніңдер ғымырын соқылап қолу, Йоршалы қон өзегінде күзгі донор акциясы ұзды. Қон дәуала ашығыш ердем көрсету үшінде операциялар ясағанда да керек. Милли регистрға неші кілегірге хамының үшін нәрсе керек, толырақ хабаршы біз материалында.
Вероника Кондратьева акцияда қатнашқан бірінші топқа қуан топшыра шуңада біраз біршіла. Шәһәрдәшебіз башта лабораторияда болды. Онда оңа резус факторын, қан түркімін, һәм гемоглобинын белгіледілер. Шунан соң табиб трансфузиолог пациентіні донорға алу турындағы мәселені хәл итә. Очень хочу, чтобы моя кровь помогла людям, которые в ней нуждаются. Это как бы, можно сказать, моя мечта. На самом деле кровь – это для меня вообще самая страшная тема. Боюсь вообще всех этих лабораторий сдавать. Но здесь такая приятная атмосфера, что улыбка от уха до уха. Екатерина Мартынова барлық керекле процедураларына уздыында ул бірінші топқыр донор болды, әмі келешекте де қон топшыруына дәуам итерге планаштыра. Проекту я не знала, я как бы просто пришла кровь сдать. Первый раз попробовать узнать, что это, как это. 55 килограммнан артық ауырлықтағы жиде аурулары болмаған 18 яшынан үлкенірек кіші донор бола ола. Мұның үшін медицина учреждениесіне келерге хам анкета тұтырға керек. Онары потенциональ донордан қон олашақлар, хам шуннан соң оның мәхлюметлерін милли регистрға орнаштыралар. Әгерде ауру генетик игізек табылса, донор білен хищексіз ілімтәге әкірелер, хам оның қонын көшірелер. Шул рәуші кіші ғымырын соқлап қолашақлар. Процедура яқынша 30 минут дәуам ете. Бұл уақыт ішінде табиблар 450 миллилитр қон ола. Обслуживаем 9 близлежащих районов, это весь Закамский регион, и 6 больниц города. Основные наши потребители из больниц – это, конечно же, БСМП. У них с каждым годом растет потребность, потому что сами знаете, что очень много серьезных больных делают операции и на сердце, поэтому они у нас очень много берут крови. Ел сайын 6-7 мың шолылы қон топшыра барлығы базыда 10 мың донор есеплене. Хазіргі вақытта запаслар жетерлік. Әмі кішілерге ердем етерге тілеушілер үшін ішіклер, хайры вақытта ашық дилер білгішілер. Лилия Гатсиналин, Арсултанов, Яңалықлар. Ершолыда автомобиль ертуші студентлар орасында автосессия 2022 конкурсының зона этабы узды. Онда Минзеле, Олабуға, Түбен Кама, ХМ Республиканың башқа шахарлерінен студентларды қотнашты. Оларына нешік сынадылар, хызметтеші Мойзеле Шаймұхаметовы біліп қойтты. Азат Жабаров КФУ-ның Олабуға институты 4-ші курс студенті. Ол енді бірнеше ел рул артында, шуңа көрі елда өзімні шанышты тұямды ярышларда қатнашушы. Мұны ол автосессия 2022-де де көрсетті. Ол фигуралы ертуде ең яқшысы болды. Оның нәтижесі 1 минут 4 секунд. Тест үшінде де проблемалар болмады. Немного есть страх на то, что неправильно ответишь. Ну, я сдал экзамен, ответил на 19 вопросов правильно, один ошибку допустил, неправильно нажал, так что торопиться не нужно. Конкурс ике этаптан тұрды. Біріншісінде қатнашушылар юл юру қағидалары бойынша тест үлішін өтеді. Икіншісінде машина юрту ұсталықларын көрсеттілер. Бұлар барысы да белгілі бір уақытта башқарылырға тиеш еді. Гайыға берген уақыттан ұк ихтимамға әзірленгенде бүтін ойлар башта қалды, бүтін білімдер. Хаман шының білен ерейм. Алла берса, бірінші орын оларға бікте ұмтылабыз, енді тырышабыз. Тестирование үлішін ауыр деп айта алмайм, әзірленгенде ауыр кебік көрінмейді, ләкен мұнда енді қаушау арқасында, ашығу арқасында бір-екі хата келіп шықты. Өзіміздің районда өткен конкурста үш жеңуші болды, һәм оларның үшісінде бүгін мен мұнда Шалулы шәһәріне алып келдім. Бүгінгі конкурста да сынатмасқа тырышабыз, алла берса, өзлерінің юл юру қағидалары бойынша болған білімлерін көрсетірлер деп шанып қалам. Конкурсының түп бұрышы болып, яш ертушілерінің юл харакеті қағидаларын өтеу көнікмелерін істе қалдыру хәм тұрмышта қолана білуі тұра. Студенты – это самая активная часть нашего общества. Это всегда было так. Я думаю, что эту активность вы проявляете и участвуете в организации дорожного движения, в том числе подавая пример своим сверстникам, коллегам и друзьям. Ярыш нәтижелері бойынша бірінші орынды КФУ-ның Яршалы институты командасы алды. Екінші орын Мамадыш политехника күлігеті оқушыларына әлекті. Әшінші орында Минзәлі студентлары. Жеңуші хәм призерлар Қазанда ұзашақ автосессия 2022 конкурсында қатнашашақ. Айзіле Шаймұхаметова, Сергей Вильданов, Яңалықлар. Бұл сізге ешкіресі сұңғы мәхлюметі біздейді. Мені Лилия Гайтсен сізің білен сау болашам. Исені мен болығыз. Бывают моменты, которые нельзя упускать. Откройте вклад до 1 октября в Акбарсбанке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru. «Синий трактор едет к вам» – музыкальная интерактивная сказка. Максимум игр под любимые песни «Синего трактора». 4 октября. ДК «КамАЗ».
требуются уборщики и дворники. Зарплата 66 тысяч рублей. Телефон 8 916 598 64 90.